Еліміздегі емдік сауықтыру орындары туралы тақырыпты Қазақстан Республикасы ұлттық курорттық қауымдастығының бас директоры Асхат Асылбековпен жалғастырсақ, ол қазір бізбен тікелей байланысқа шықты. Асхат Зейнуллаұлы, қайырлы таң. Қазақстанда емдік сауықтыру орындары жеткілікті ме? Олардың жағдайы, деңгейі бүгінгі талапқа сай ма? Біріншіден мен біздің Қазақстанда ұлттық курорттық қауымдастығы бір екі сөз айтып жүрейін. Бірнеше жыл болды ол құрылғанына, оның құрылтайшысы үлкен еңбек зор жасаған ол Сәйгүл Айдарымна Қайыргелдіні, өзі Қазақстандағы жалғыз курортолог дәрігер, соның арқасында осы ұйымдастық құрылған. Бірнеше жыл болды мына Шипажай деген форум өткізіп жатыр. Сол Шипажай форумында көп бүкіл әлемнен дәрігерлер жиналып, өз тәжірибесімен бөліседі. Ал енді Қазақстанға келсек, өзімізде біз 145 деген ұйымдар бар, бірақ орында астына тек 73 кіне шипажайы. Басқалар санаторий, профилакторий, сосын 16 ұйымдар, 18-16 ұйымдар бар. Әрине, былай қарағанда бізде 2000-нан астам минералды су көздері бар. 100-ден астам ем батпақ кен орындар бар. Яғни 50 мына курорттық мына местность дейді ғой, сол жерлері бар. Соған қарағанда 145 ұйым ол өте аз деп санаймын. Біздің ойымша мына үкіметтің үлкен көмек керек. Салық жағынан, басқа жағынан. Әрине кадрлар жеткілікті. Және мына медициналық жабдықтар өзіңіз білесіз, ол өте қымбат тұрады. Әрбір кәсіпкер мына санаторий шипажай ашайын деген кезінде ол өзінің мына шыққан шығынын санайды ғой. Оған ол мына не әсер етеді? Бірнеше күрделі мәселелер бар, ол мына сезонның әсер еті. Мысалы мына қазан айынан мамыр айына дейін ең көбі 40%-ға дейін мына толтыру. Әрине жаз бойынша ол 100%, 120%-ға дейін болса болады, ал бірақ мына жылдың мына 79 күн ғана болып тұр ғой. Егер статистика қарасақ, сонда 1000 адамға 16 адам ғана ем алады. Ол өте аз болып тұр. 365 күннен 179 күн ол өте 50% деп ойлап тұрмын. Негізі тұрысу керек, мына толық жыл бойы осы ем алу, біздің азаматтар ем алу керек деп ойлаймын. Оңалту орталықтарына зәру науқастардың жалпы саны белгілі ме? Әрі оларды оңалтуға әлгі орталықтар қабілетті ме? Жалпы саны болғанда статистика бойынша 2018 жыл 400 мың адамнан астам сонда ем алды. Операциядан өткеннен кейін сонда адам бар. Бірақ 299 мың адам ғана ем алды. Көріп тұрсыз ғой, уже 100 мың адам сол 16 оталғаннан кейін 16 жұмысын алмады. Ол не себептен? Кейбір мәселе қаражатқа байланысты. Негізі 16-дан басқа және профилактика нәрсесі бар ғой. Профилактика ол басқа нәрсе, өйткені сау адамдар, немесе мына завод фабрикаларда қиын шахтер болсын, басқалар жерде істейтін адамдар, олар өзінің денсаулығын сақтау үшін профилактика емдеу өту керек. Олар да бар болып тұр. Сонда оларды алғанда, сонда 16 жұмысына 16 процедурасын өтетін адамдар одан да азайып кетті. Демек, мына 400 мың адамнан жартысы алса, ол жақсы деп ойлаймын. Бірақ ол дұрыс емес. Оған үкіметтің үлкен көмегі керек болып тұр деп ойлаймын. Қазіргі заманда қалай емделеді? Мына кәсіподақтың жолдамасымен барады, немесе мына жұмысшылар өзінің жұмысшыларына төлеп береді. Ал жеке қалтасынан емделген адамдар олар да бар, бірақ олар аздау. Ол халықтың жағдайына байланысты. Мемлекеттік қаржыландыру арқылы жыл сайын қанша науқас оңалту орталықтарына орналастырылады? Жалпы бұл салаға мемлекет қаншалықты қолдау көрсетеді? Менде онда статистика жоқ. Мына жерде айтқандай, 2018 жылы 299 мың адам ем алды. Бірақ қайсысы мемлекеттен төленді, қайсысы жеке өз басымен төледі, қайсысы мына профсоюз, мына кәсіподақтың жолдамасымен келді. Ол белгісіз. Ол толық осы цифра.
Әлемдік тәжірибеге мойынша мына мемлекеттік бағдарлама қабылдану керек. Менің ойымша мына мемлекеттік бағдарлама қабылдану керек. Өйткені мына қазақтың Қазақстандағы мына жағдай дұрыс емес деп ойлаймын. Біріншіден мына шипажайлар көбірек ашылу керек. Екіншіден мына медициналық жабдықтарды сатып алуға көмек керек. Немесе салық жағынан, немесе басқа жағынан көмектесу керек. Өйткені медициналық жабдықтар болмаса, онда қандай ем болады? Үшіншісі ол мына кадр, кадрлық жеткілікті. Мына аштық деді ғой. Анау алыс, мысалы Алматы басқа қалада болса, ол бір нәрсе. А бірақ санаторий, мына шипажайлар, ол кейде мына Сарыағаш болсын, басқа жерде болсын, онда мына кадрдың мәселесі былай шешілген. Ал кейбір санаториялар ол алыс жерде болады. Сонда қай мықты дәрігер онда барады? Осы мәселені ол да шешу керек деп ойлаймын. Әрине ол кадрлар жетіспесе, онда оның емі қандай болады? Осы үлкен үлкен күрделі мәселелер осының бәрін шешу керек деп ойлаймын. Оған үлкен мемлекеттік бағдарлама керек. Осы тұста әлемдік тәжірибе жайлы да айтып кетсек, олар бізге үлгі бола ала ма? Нені үйренуіміз керек және нені қабылдауымыз қажет? Қалай ойлайсыз? Әрине әлемде деген үлкен тәжірибе алу керек. Оны білесің, Швейцария болсын, басқа жерлер болсын, ем беретін. Мына медицинский туризмнің мәселесі көп көтеріліп жүр ғой қазір. Бірақ олар бағасы мына удай үлкен ғой. Ал егер мына өзіміздің ең жақын қарасақ, мына Ресей үкіметі бар қасымызда. Онда 1800-ден астам шипажай бар. Сонда бізге Қырғызстанда оның деректері жыл сайын анықталып тұрады. Бізге өкінішке орай жылына бір рет қана деректер анықталады. Сол үшін біздің деректеріміз толық деп айтуға болмайды. Ал ылғи сол деректерді санап тұрғанда, сонда көп шешімдері көп болады. Өйткені ол әлеуметтік те, мына экономика жағынан да, медицина жағынан да үлкен әсер қоғамға әсер етеді. Өзің білетін шығарсың, енді әрбір ауру адамға ол үлкен шығындар көп. Сау адам ол мына қалай айтсам екен, біздің мемлекетімізге пайдалы. Әрбір ауырған адамның өзінің шыққан шығыны ол өзіне байланысты, экономикаға бәріне жаман әсер етеді. Қараңыз, егер мына медицина әсересі аурудың асқыну саны мен жиілігін 2,5-3 есе төмендейді. Егер емдеуге жатқызу жиілігінің көрсеткіштері 2 есе дейін азайтады. Егер мына мысалы уақытша еңбекке жарамсыздық бойынша бір жағдайға қарағанда ол 30-40% дейін қысқартылады. Егер мына қатты ауырып жүрген адамдар ремиссия дейді ғой, ремиссия кезеңі ол 4 есе ұзарады. Бұл өте үлкен көрсеткіш деп ойлаймын. Сол үшін мына шипажайда адамдар міндетті түрде емделу керек. Ал әлеуметтік жағынан қарасақ, ол әрине ол мына адамның өмір сүру сапасы жақсарылады. Асқа Зейнолаулы, жауабыңызға рахмет. Тікелей байланыста болған сарапшы Қазақстан Республикасы ұлттық курорттық қауымдастығының бас директоры Асқат Асылбеков.